Баянауыл ауданынан солтүстікке қарай 48 шақырым жерде Бетеге Боз, Қау сұлыбас өскен далалық белдемде орналасқан бірлік ауылы. Құрамына Ахметтеп елді мекені енген селолық округте мыңнан аса тұрғын ғұмыр кешіп жатыр. Түрлік кезеңді басынан өткерген ауылдың бертінгі тарихы 20-шы ғасырдың басындағы колхоздастыру кезеңінен басталады. Ал 1930-шы жылға дейінгі бұл жердің жай жапсарын білетін үлкендердің қатары бұл күні азайған. Колхоз құрған кезде біздің ауыл жаңа дәуір деп аталды. Мен жаңа дәуір колхозында өсіп өлдім, сонда туудым, сонда оқыдым бастауыш мектепте. Қара бие болған. Одан кейін бірлік қойдым, екі колхоз қосылғасын. Бірлік. Бірлік болғанда анда аз болды. Бес алты айман, он шақты үй болды анау ұлдың аты. Төмен жақта онда аз болды. Бүгін бәрі шаруашылық қазығы егін салады, жаяу масақты ереге шығады. Халықтың жүдеген кезі, енді оның бәрі малшы қойшы, жан жақты не жүрген трактор жан жетін не жүрген. Мұндай техника жоқ, мәшіне жоқ. Пар өгіз, өгіз жүретін, өгіздің өзі қарғы не мәшіне сияқты болды ғой. Иә, ол өзі бөлек уақытай, бөлек уақытай, ол бөлек. 1930 жылға дейін Қарабие ауылы ұжымдастыру жылдары егінді ұжымшары, ал 1961 жылдан бері бірлік қой өсіру кеңшары болып аталған ауыл бүгінде төрт түлік өсіріп жан бағып отыр. Елді мекенде қазір 60 қожалық бар, оның 21-і асыл тұқымды мал өсіреді. Солардың бірі ағайынды Сатыбалдиндердің Ботагөз шаруа қожалығы. Ағалы інілі үш азаматтың бірлесіп еңбек етіп дамытып отырған шаруашылықтың іргетасын қалаған әулеттің ақсақалы өндіріс Сатыбалдыұлы. Ұлдарының басын біріктіріп, алдарына мал салып, ақылшы болып отырған 80-нен асқан қария кеңес үкіметі тұсында механизатор, малшы болып еңбек еткен. Ал нарық қыспақ қалған 90-шы жылдардың ортасында мал шаруашылығымен айналысуға бел байлапты. 95-ші жылы зейнетке шықтым. 95 жылы. Сол 95-ші жылдан бастап осы мал шаруашылығына айналыстық бір. Ең көпті бір 30 бас болды ғой. Осында болдық, содан мен 2014 жылы денсаулық келмеді, ауырдым, операция болдым, одан балама таптырдым. 14-тен бастап міне әкеміз 30 бас мал берді, содан міне 250-ге жеткіздік 14-тен бастап. 250 бас қара мал, 350 бас қой, 150 бас жылқы бар. Енді тәубе деп отырмыз оған, міне үкіметтен екі жаңа трактор алдық. Енді міне енді жылда шөбімізді шауып аламыз, енді 130-140 тонна шөбімізді міне. Субсидиямызды жыл сайын аламыз енді. Керек жарағымызға, майымызға, соляркамызға, трактордың сол саймандарына жұмсаймыз, ол ақша біздің қалтаға түспейтін ақша болды. Түгел міне техниканың саймандарына жұмсаймыз ол ақшаны. Бақдәулет Өндірісұлы алдағы уақытта үкіметтен қаражат алып, қарамалдың басын 5000-ға жеткізуді жоспарлап отыр. Мына қаралар, мына ақсақалдың кездегі малдар ғой енді. Бұлар енді біраз күннен кейін жойылады. Бұның аяқ бастайын деп отырмыз енді алла жазса. Бірінші категория мал әкелемін. Оған осы түгел бұқасын түгел өзі сөйлесіп қойдым енді сол 25 басты первый категория малдан бастаймын енді ақ бас. Енді алла жазса міне 4000 кірпішке сөйлесіп қойдық енді алла жазса жазда басталамыз енді қосымша бас мал сыймайды. Міне енді біраз енді далада жатыр шынын айтсақ. Малдың қыстық азығы шөпті қожалық өздеріне тиесілі 1,5 гектар шабындық жерден шауып алады. Келешекте егін салуда жоспарда бар. Бірлік ауылына мемлекеттік бағдарламалардың да игілігі тамтымдап жетуде. Былтыр 7 шақырым жол жөнделді. Биыл балалар үшін ойын алаңын салып, фельдшерлік пункті күрделі жөндеуден өткізу жоспарланып отыр. Айта кету керек, былтыр ауылға су құбыры да тартылды. 2021 жылы водопровод октябрь айының 17-сі күні жүргізілді. Қазір 70 үйге су тартылды. 24 үйдің суы қыста шыдамай қатып қалды. Енді оны медігердің кепілдігі бар 3 жыл. Ол кісі енді жөнді жұмыстарын жүргізеді күн жылынған кезде. Негізі биыл бізде жоспарда пейзді жасаймыз ауылшылық жолдарына асфальт төсеу және жарықтандыру. Ауыл іргесінде Майкөбе және Сарыгөл көмір кеніштері бар. Ауыл азаматтарының көбі сол кәсіпорындарда жұмыс істейді. Сондықтан елді мекенде жұмыссыздық мәселесі өзекті емес. Мен бас киімді де өзім тігіп шыққам негізі.
Nelerin barlığını özüm kurastırıp kolumdan. Kamzoldardı tıktım mine. Köylüğü. Mınalardı jana özüm sızuu arkılı sızamında. Sosun barıp maşinka mine. Sırtta maşinam bar goy. So maşinamen tegip çıgam. Mınalar jastık. Jana kız jastawına. Bunu da jana kol mine sızuu arkılı sosun oyup, şaptap. Maşinka mine şetin güldüp. Jana tüsüp kalmağı üçün. Solay tıgıp. Step çıgam. Бұл төрт баланың анасы Кенжегүл Мұңғылжан. Былтыр 42 айында оңтүстіктен солтүстікке мемлекеттік бағдарламасы арқылы Бірлік ауылына қоныс аударды. 2015 жылы Қытайдан Алматыға көшіп келген қолөнер шебері қазақы көйлектен бастап қыз жасауына дейін тігеді. Еңбекқоржанның қолына байлау болып тұрғаны арнайы құрал жабдықтарының жоқтығы. Ол үшін мемлекеттен грант алып кәсібімді дөңгелетсем дейді. Үкіметтен енді сұрайтыным, осы ауылда енді бұл өнеріміз дамымаған екен де. Жаңа тиімділігін берсе, қызық қып жүрген кісілерді тәрбиелесем, шәкірт тәрбиелесем, осы өнерді тек қана өзім ғана пайдасын көрмей, барлық адамдарға үйретіп, шәкірт тәрбиелеп, кеңінен тараса деймін де. Кенжегүл мен жұбайы Бақытнұр төрт баласымен мұнайды жалдап тұрады. Бақытнұр құрылысшы. Қоныс етіп отырған баспаналарының қоражайы жоқ. Алдағы уақытта мал өсіргісі келетін жандар үшін бұл мәселенің шешімі әзірге көрінбей тұр. Бірлік ауылына Қытайдан қоныс аударған жанның бірі Төлеген Әкімжаппарұлы. 2019 жылы көшіп келген азамат былтырдан бері су құбыры жүйесінде оператор болып жұмыс істейді. Жалақысы 50 мың теңге, 3 баласы бар. Әзірге баспана сатып алған жоқ. Алдағы уақытта мал өсіріп, ауыл шаруашылығын дамытуды жоспарлап отыр. Күнделікті 50-60 куб суды тазартамыз. Тазартып, күбіге құйып, содан ауыл суып, ауылға жібереміз. Таңертеңнен кешке дейін жұмыс күндеріміз кезектесіп істейміз, екі адам. 2019 жылы рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша ауданда тұңғыш болып ашылған коворкинг орталығында ауыл тұрғындары бос уақытында шахмат, дойбы ойнап, сергіп қайтады. 3000-ға жуық кітабы бар ауыл кітапханасы мен коворкинг орталығы бір ғимаратта орналасқан. Ғаламтор желісіне қосылған теледидарымыз бар. Балаларға, үлкендерге, барлықтарына бірлесе отырып жұмыс істейтін орталық. Бұл жерде тренингтер, жаңа дөңгелек үстелдер, әдеби кештер, кездесу кештері барлығы осы жерде өтеді. Және де кітап терапиясы деген бар бізде, оны біз үлкен кісілерге, жаңағы оқырмандарын өзі кітаптарын апарып сол кісілерге табыстаймыз. Кітап терапиясы деп аталады ол. Бір 1986 жылы іргетасы қаланған ауылдық мәдениет үйі 2013 жылы жөндеуден өткен. Келер жылы күрделі жөндеу жұмыстары тағы да жасалады деп жоспарлануда. 10 адамға жұмыс беріп отырған ауылдық клубта бірнеше үйірмелер бар. 5 үйірме жұмыс жасап тұр. 2 би үйірмесі үлкенді кішілі 2 топқа бөлінеді. Одан кейін эстрадалық жеке орындаушылар үйірмесі бар. Сосын қол өнер бар, екі клуб бар, жаңадан осы жуырдаған ашылған бірлік әуендер атты біздің ауылдың қыз-келіншектерінің 6 кісіден құралады. Оның жетекшісі Рахметова Раушан мектеп пән мұғалімі болып жұмыс істейді. 1984 жылы қолданысқа берілген ауыл мектебінің ғимараты жөндеу жұмыстарын қажет етіп ақтыр. Мектеп директорының айтуынша, биыл 82 миллион теңге көлемінде күрделі жөндеу жұмыстарына сметалық жобалық құжаттар дайындалып, мемлекеттік сараптамадан өтіп жатқан көрінеді. Есік терезесі, төбесі, сосын ішкі жылу жүйесі ауыстырады. Биыл келесі жылдары ішкі жалпына, ішкі сыртқы келбетінің барлығы бірте-бірте ауыстырыла береді. Бүгінгі күнде бізде мектепте 168 оқушы оқиды. 1 мен 11-дің арасында даярлық тобымызда 16 оқушы. Және мектебіміздің бірінші қабатында біз ауылда балабақша жоқ болғандықтан қазір шағын орталықтар ұйымдастырылып, бүкіл жеті ауыл жерлерде шағын орталығымызда ауылдың 20 бүлдіршіні тәлім тәрбие алып жатыр. Бірлік ауылының мектебіне 2016 жылы Ұлы Отан соғысының батыры, 2 мәрте Қызыл Жұлдыз орденінің иегері, партизан Жылбек Ағаділовтың есімі берілді. Бахадыр 1913 жылы Бірлік ауылының жанындағы Үштөбе мекенінде дүниеге келген. Фин соғысына қатысты, Халкингол конфликтіне қатысты, одан кейін Ұлы Отан соғысы басталған кезде сол Ұлы Отан соғысына қатысты.
әйелі Жабал және дүниеге келген сол партизандық соғыста Бая деген қызбен Белоруссия ормандарында соғысты. Соғыс біткен соң аман-есен еліне оралады. Жамал апамыз 8 март атындағы Наурыз тігін фабрикасында жұмыс жасайды. Қызы өте білімге құштар болып, математика пәнінің мұғалімі болып, Алматыдан оқу бітіріп, 24-ші мектепте Павлодарда жұмыс жасайды. Ал атамыз Тілбек Батыр, ол кісі соғыс біткеннен кейін қаржы саласында жұмыс істеп, зейнеткерлікке сол жерде жұмыс істеген. Өкінішке орай, үшеуі дүниеден ерте озды. Жасыратыны жоқ, бұл адам, яғни Батыр атамыз, соғыстағы аты шықпаған көп деген батырларымыз бар ғой, сол батырларымыз бірі деп атауға болады. Өйткені оған айтатын бір өте керемет дәйек, ол Қазақстан тарихында ол кісінің есімі жазылған, бірақ өте бір кішкентай әріппен. Ал енді мына Қасым Қайсеновпен салыстырсақ, ешқандай одан кем емес ерлігі. Және тағы да біріне отбасымен түгелдей қатысқан қазақтың бір жалғыз отбасы деп есептеуге болады. Тағы да бір өкініштісі, үкімет тарапынан бұл отбасына әлі күнге дейін сонда керемет құрмет көрсетті деп айта алмаймын. Оған дәлел біздің Павлодар қаласында генерал Дүйсенов 171-ші үйде, өзінің тұрған үйінде бір мемориалдық тақта ғана қойды. Бар үкіметтің жасаған сол ғана өкінішке орай. Оқу ордасында Жылбек Ағаділовтің музейі бар. Мұнда отбасымен отан қорғаған ерекше жандардың өмірлерінен сыр шертетін жәдігерлер қойылған. Былтыр мектептің алдына Батырдың мүсіні орнатылды. Мұнда нені жазыпты балалар? Жер қайсы қалу керек бізге? Отыр, бізде мұнда сұйық тұрғанда электр. 200-ге жуық оқушы білім алып, 33 ұстаз білім беріп жатқан мектепте көбіне тәжірибелі мамандар жұмыс істейді. Солардың бірі физика-математика пәнінің мұғалімі Құралай Нығметқызы. 30 жылда мыңдаған оқушы тәрбиелеген ұстаздың мақтан тұтар шәкірттері де баршылық. Айтмұхамед, ол бала қазір Евразиялық Астанадағы институтта оқиды. Агротехнологияда оқиды, физика пәнін таңдаған. Одан кейін бірнеше балалар МЧС-ті бітірген, Минск қаласында бітірген, Белоруссияда, Ресейде бітірген. Олар қазір полковник, жаңағы Мұқатов, Нұрболат, Жасуланов, Аяжан, балалар МЧС-інде жұмыс істейді. Енді көптеген көп балалар тағы да инженерлік мамандық таңдайды, соның барлығына физика мамандығы керек. Енді шәкірттеріме мыналығыс айтамын. Менің берген тәжірибемді бәрін ұштастырып, ары қарай жалғастырып жатыр. Қазіргі бізде таңда әріптестерге өте, мұғалімдерге өте үлкен жүк. Себебі қазіргі балалар оқуға деген ынтасы өте төмен болғандықтан, біз қазіргі тапсырмаларды PISA, TIMSS тапсырмалары және функционалдық сауаттылық арттыру жөнінде сондай тапсырмалар береміз. Енді өзімнің тәжірибем бойынша сабақтарға тырысам, тәжірибе жүзінде жүргізу міндетті түрде. Және эксперимент жүзінде көрсетілімдер сондай. Және де біз ауылда тұрғандықтан көбінесе ауылмен байланыстырам өмірмен. Себебі жаңағы физика, география, жаратылыстану бағыттағы пәндерді ойлаймын мен. Жалпы балаларды осы сабақтарға қызығушылықты ояту үшін бірінші практикадан бастау керек. Содан кейін бірақ оны теориямен ұштастыру керек. Құралай Нығметқызының дарынды шәкірттерінің бірі Әнуарбек Әділ. Ол былтыр облыстық математикалық олимпиадада 2-ші орынды иеленді. Ұстазы зор үміт күтетін Әділ аспан әлеміне қызығушылық танытады, ғарышты зерттегісі келеді. Мен сүйікті пәнім физика, математика және астрономия. Болашақта мен астрофизик немесе физик болғым келеді. Өйткені мен Қазақстандағы физика саласын дамытқым келеді. Мектепте шахмат үйірмесі бар. Майқайын көркем сурет мектебінің филиалы да бүлдіршіндерді қылғалам шеберлігіне баулуда. Сондай-ақ оқу ордасында 30 бала қатысатын дзюдо үйірмесі жұмыс істеп тұр. Жаттықтырушысы өзі де осы мектептің түлегі Даниэль Мұқашев. Дипломмен ауылға бағдарламасы арқылы келіп, 2013 жылдан бері туған мектебінде еңбек етуде.
8 жылдан бері осы Бірлік ауыл мектебінде дзюдо күресінен жаттықтырушы болып қызмет атқарып отырмын. Енді жетістіктеріміз бір оқушымыз Олжа Төлепберген деген қазір Ташкент қаласына дайындалып отыр, Азия кубогына іріктеуде өтіп сол жарысқа қатысайын деп отыр сәуір айында. Тағы облыс чемпиондарымыз бар. Республикада жүлдеге ілінген балаларымыз бар. Жақсы жетістіктеріміз тұрарлықтай бар. Шуақты көктем мезгілінде Наурыз мерекесіне орай ауылда ерекше көңіл күй бар. Мектеп оқушылары мен ұстаздары ұлттық киіммен жүр. Ал Қытайдан 2019 жылы атамекенге көшіп келген Төлеген Әкімжаппарұлының шаңырағы көрші қолаң ауылдастарын шақырып Наурыз көже беруде. Ежелгі дәстүр бойынша Наурыз айы туысы мен Наурыз көже жасап, бір ай бойы қоры үзілмей тұрады. Келген кісі ұлттық астан дәм татып, дастархан жиылмайтын игі дәстүрді жаңғыртуда. Ал көже алыңыздар. Ақ мол болсын. Наурыздан Наурызға жетіп басымыз аман, деніміз сау болсын. Наурыз айы туылғанда 9-нан бастаймыз. Сосын 27-сі аяқтайды. Tak günleri veriledi bu. Misal 9'u verse 11'i veriledi, 13'ü veriledi. Бірлігі бекем, халқы қонақжай, пейілген Бірлік ауылының бүгінгі ахуалы осындай.